Кеш жакшы болсун баалуу караушулар, туура эфирде Карашай Шеркеш Өкмөт Телерадио компаниянын ногай бөлүгү. Берем соң кабарлар. Озган жума күн Карашай Шеркеш Республикасынын ички иштер министерствосунда озган жылдын тамамлары боюнча кеңейтилген жыйын узду. Адыйха менен ногай районунун полиция колокчулары студенттерге өз ислери акында кабарладылар. Түркия үкмөтүндө түркүлөр келедилер адырчылык кылышы деген дүйнөлүк премьера узду. Фильмге аңды героим композитор Арсланбек Султанбеков жазган. Озган жума күн Карашай Шеркеш Республикасынын ички иштер министерствосунда озган жылдын тамамлары боюнча кеңейтилген жылы созду. Онун кулугунда республиканын башчысы Рашид Темрезов да орташылык этти. Өзінің сөзінде Рашид Темрезов министрдің борышларын толтыру шансы Арбаташовтың еткен білдірулеріне көре ізлеу профилактикалы ямағатшылық йорықты тұтудың игі көрсетімлерін белгіледі. 2019 году наша республика завершила с неплохими результатами. Көрсетімлердің ішінде терроршылық істердің санының төменлігін белгілемей болақ, деді өзінің сөзінде Рашид Темрезов. Ең бірінші шеретте жолда бола тұрған бале қазаларға есептеу керекпіз. Өкінішке республикамызда жол бале қазалардың саны қиынлы болып қалады. Адамдар өледілер. Сонымен байланыста басқа есептермен біргесіне граждандардың жолда қауіпсіздігін ажетсілемей керек, деді ол. Карашай Шеркеш Республикасы бойынша ішкі істер министерствосының 2019 жыл бойынша соққан тамамларына көре келесілі ой тоқтасылар алындылар. Алимат Матакаева, Альбина Ламкова, Али Бастанов, соңғы хабарлар. Карашай Шеркеш Республикасында ауыл ерлерін өрлендіру деген программан қалавында озған ел 7 яңғы маданият үйлері салынғанлар. Карашай Шеркеш Республикасы сүйтіп 2019 жылда Шесливай, Эльбурган, Койдан, Каменомост, Курджинова яшарлық юртларда маданият учреждениелерін салдылар. Сондай болып 2018 жылда басланған Старожевая станицасында Эмадил халқы ауылында маданият үйлерінің құрылысы бажарылды. Ендігісі бұл ауылдың адемлері боз заманларын яңы яшауға келісті ерді озғармаға амаллары бар. 2016 жылдан бері республикада Карашай Шеркеш телерадио компаниясы озған жума күн Асқар таудың сырлары деп аталынған фильмді республиканың ямағатшылығына тура эфирде көрсетті. Толық хабар біздің корреспондент Фарида Сейдахметованың репортажында. Бұл фильмді біздің телерадио компанияның біргелес коллективі яңы елдің алдында республикадың мүлетлер ара қатынасулар министерстадың тапшыруыман соққан. Фильмнің бас мәнесі ел бір ұлыстаудың аяғында яшайтан халқылардың досылығын, татымлығын, олардың ең игі әдетлерін, асларын, сазыларын, емгерларын көрсету болады. Асқар тау ең ярасықыл таулардың бірісі. Оның екі басылы бейклеулері біздің әр қайсымызға да балалықтан белгілі, таныс ем бағалы. Біздің пресс орталығымызға елған сыйлы әдемлер, республикадың түрлі ямағатшылықларының башылары ем ағзалары, фильмді қатнасқан әдемлер, бәрісі де икон қызықсынуман бұ өнершілік істі қарадылар, қуандылар. Әр қайсымыздың да ерогінде бұ фильм бек елі ем әлемет сезімлер тудырды. Менім юртым, менім елім, менім халқым. Тілейме халққа елге игілікті. Фильмді қарағаннан соң елғанлар қол соғыларман біздің телеканалдың өнершілік емтехникалық көбімізге разылықларын білдірділер. Мүлетлер ара қатынасылар министерствосының басшысының ісін толтырушы Ислам Хубиев коллективке өз разылық сөздерін айтты. Я думаю, что всем понравился фильм, нам понравился особенно. Конечно же, мы всегда хотим, чтобы было лучше, но мне кажется, вот за вот этой простотой, когда сказала женщина вот в станице Кардонихской, муж мне подарил прялку и козу. Конечно же, сегодня мало кто может обрадоваться этому. Такому подарку, да? Да, на самом деле это очень душевно и говорит о том, что все-таки человеческие качества людей, проживающих у нас в республике, они до сих пор сохранены и сохраняются. И самое главное, что в кадре я не увидел ни одного человека, который бы не понравился всем. Все люди были приятные, красивые. Самое главное, они были все добродушные. И это было видно, что не наигранно.
Исан Хубиев фильмде қатнасқан бәрі әдімлерге министерствадың разылық қатларын ұзатты. Бұл командадың ішінде бізім Ноғай Бөліктің режиссері, ем соңғы хабарларды үргістуші Людмила Ашыбокова да бар. Асқар Таудың сырлары деп аталған бүгінгі бізім телерадио компаниямыз салған фильм көп әдемлердің ерогінде икун емтерен сезімлер тудырды. Ем сол әдемлер бүгін өз ойларыман бөліседілер. Бүгін айтпай ғойлай қысау басын деп министерство по делам национальности. Бек қысау басынлар мынадай темаларды көтеріп, мынадай именно көрсетпе керек қайтып яшама, татамлық бұн көреміз көтеру яшауда қайды қиынлық болатан Сирия не дейді, әбізет таптаныш. Көтерімізді созат керек бізге мынадай затлардан көріштіп, құрып татамлық. Құрып бір-бірімізді көріп, бір-бірімізге мынадай продолжение бонды айтты да, әрбір мүлетін ақынан мүнейтіп, ход тауып, көрісті телевидение бек икон өктен болайық, телевизор көтір айтпа қай дейді. Сөйлі үзілеме керек яңы подход мұна имана мұна дей бұғыңынды екен олар. Икон көңілікпен қарадым, турасын айтқан заманда өзіңіз білес, біз яратушылықпан кәрден адамларға ол тема еңдебек юық. 15-ші өмірдің басында яшаған орта өмірдердегі шалкиістілен чолы онда көтерілген аскерші шайырымыз көтерілгенде ені ятыр елім менің бір үстейін ятлауды бар. Сөйткен заманда маға юрегімге бек ісі баа болып кетті сөз тема. Фарида Сидахметова, Мухаммед Ашыбоков, Рашид Токов, Али Бостанов. Соңғы хабарлар. Сөйлеп олса бағалы қараушылар ертеңгі күн әлі ақында қысқа білдіру. Ертең Қырашай Черкес Республикадың бірнеше ашарлық үртларында күн аралас бұлытлы. Черкес қаласында бұлтлы күн кеше ауа 1-2 градус, күндіз 3-5 градусқа дейін көтерілмейді. Ноғай районында бұлытлы күн кеше ауа 1 градус аяз, күндіз ауа 4-5 градус жылы болады. Қаңтар айының 17-сінде Түркия үкіметінде түркілер келеділер. Әділшілік қылышы деген премьер ауызды. Бұл икон құлыққа бізім белгілі ерауым композитор Арсланбек Султанбеков номай үлісін қосқан. Хабарлайды Рабиат Кокова. Бізім асаудың ян біткен домбырасы, яны түрк бауырдасларымыздың үреклерін қозғады. Әлі икон экранларға шықпай тұрып, түркілер келеділер, әділшілік қылышы деген фильмге саундтректі, клипті 5 күннің ішінде 20 миллион адам қараған. Арсланбек Султанбековтың бұл киноға язған ері алдышылы түрк радиоларының бірінші сыдыраларынан түспейді. Түркілер келеділер әділшілік қылышы деген фильм дүниялық премьераға айланды. Фильмнің продюсері Эртугрул Құрылыш Осман деген тарихлық фильмлердің продюсері Мехмет Боздах. Түркілер келеділер әділшілік қылышы деген фильмнің сюжет ақында айтқанда кето 1389 жылда болған Косово майданындағы соғысты көрсетеді. Сол елларда түрк осман әскершілігі серб феодаллардың әскерін Босния патшалығын шашады. Дүниялық премьера ақында біз Арсланбек Султанбековқа тел соғып хабар алдық. Алейкум ассалам. Біріншілей Света бәріне икон салам айтамын. Ноғай халқыма, бізім Қарашай Шеркес республикада яшаған мүлетлерге. Бұның хабарынан айтқанда қысқаша Мехмет Боздах деген бір адам бар. Ол өзі продюсер. Надан алдын 5 жылдан бір фильм болды. Тіреліш Эртугрул деген. Со Мехмет Продакшн деген фирма. Ол фильмі кинода снимат еттілер. Бек ару болды. Таға бір фильм басылағандар Құрылыш Осман деп. Ол да многосерийный фильм. Бұл түрклер келіп отыр деген художественный фильм.
Продюсер Мехмет Боздахпан, МОНың Мехмет Продакшн деген фирмасыман, бізім ерауым композитор Арсланбек Султанбеков, әлі бір ел артта яңы проект баслаған еділер. Ол түрк дүниясы деп аталынып, яңы диск шығару құлығы. Диске 12 ер, Қырым Татар, Ноғай, Күнбатар, Қазақстан, түрк ем тағы басқа ерлар кіргенлер. Фильмдің музыгын айтқанда біраз хабары ұзын. Бір ел артта со Мехмет Боздақ шақырып, бір-бірге құлық етейік. Бұ фильмлерге музыкте түрк дүниясына ойым бар. Басқа-басқа тілдерде сен ерласаң, бір диск шығарсаң деп. Мағада ой ярады. Оннан Ислам Сатыров шақырдым, сау болсын. Ислам Сатыров келді бір үш айға дақым мұнда бірге шалыстық. Студияда өзіміз құрдық, өзіміздің студиямыз. Дисктің ішінде 12 ер, 12 ердің ішінде бұл ерді бар еді. Ол заманда ол фильмден ақына хабар еді, ана фильм шығы атырғанда, шығып бастаған заманда бұл ерді фильмге бек ару болақ деп, оны фильмге көре сөзлерін яздылар. Сөзлерін язғанда сценарист Озан деп бар, әм Мехмет Боздақ өзі. Менім яшауымда да бірінші кере болды бұл фильмге музик язбаға деп. Недің ішінде, иншалла көрерсіз, бізім Ноғай қылқобыз көп ойнайды фильмде. Оны маға көрімілерін фильмдің сиомкаларынан бердірлер. Мен оға көре қылғобызбан яздым. Менімше ару болған, мұндағылар халқыларға да ярайды. Түркілер келеділер әділшілік қылышы деген кино США, Канада, Бразилия, Австрия, Мексика, Япония, Великобритания, Германия, Франция, Италия, Россия, Индия, Африка, Малайзия, Катар, Қазақстан, тағы бәленше үкіметлерде көрсетілінейік. Дүниялық премьерада Ноғайдың алал ұлы Арсланбек Султанбековтың ері құланылғаны, оны оныман бірге бізім халықты яңы ұлы дәрежеге көтереді. Рабиат Кокова, Людмила Шибокова, соңғы хабарлар Түркия үкіметінен. Адыха білім Ноғай районлар ара полиция бөлігі Еркен шахарда орнасқан агротехникалық колледжінің оқушыларына өз үсілер ақында толы хабарладылар. Студентлермен бірге бұл үспен бізім корреспондент Фарида Сидахметова тағы да бір танысқан. Қараңыз алдыда сюжетті. Студентлер десанты деп аталған программа көрі Адыха білім Ноғай районлардың полиция бөлігі өз құлықларын ішінен 29-шы көрсетек болып, Еркін шахардың агротехникалық колледжінің жоғары курсларының оқушыларын өз бөліклерге шақырғандар. Мұнда полиция бөлігінің кадрлар бойынша басшысының орынбасары Руслан Шыбзуховпен бірге Яс әдімлерді ветеранлар советінің Ем район ямағатшылық советінің ағзалары жолықтылар. Ең басты пиясларға районлар ара бөлігінде құлық ететін итлерді көрсеттілер. Мұнда кинологтардың службасы жоғары дәрежеге салынған. Үйретілген итлер наркотиктерді таппа, терроризмге қарсы шықпа, икон ярдам етеділер, ем олардың күшімен көплеген қиянатшылықлар ашылғандар. Соң яс әдемлерді полиция бөліміне кіретін ермен таныстырдылар, олар мұнда қайтып өтпеуге болатындарын аңлаттылар. Соңғы жылдарда республикадың бәрі полиция бөліктеріне яңы машиналар, керекті көлік беріледі. Сөйлеп бұл машиналар саулайды, видеорегистраторлармен әжетсізденгендер. Соның үшін ГИБДД-нің құлықшыларына іс борышын толтырма көпке еңіл болған. РОВД-дің өз спортзалы бар, мұнда күн сайын да түрлі тренировкалар ұзғарыладыр. Йұртымызда болатын сынасларда районлар ара полиция құлықшылары ең ұшы орынды аладылар. Айтып озба керек, Адыха білім Ноғай районлар ара полиция бөлігі республикада ең игілердің бірісі деп саналады. Бөліктің басшысы Заур Керейтов яс әдемлерді өз кабинетіне шақырып, оларды қошлап алды, көп елі сөздер айтты. Заур Сепербевичтің беріктігіне көрі, полицияда құлық етпе сүйген адам ең бастап өз әскершілік борышын толтырмаға керек. Әскершілік билетсіз сізге бізім органларға түспе амал болмас. Соның үшін колледжді құтылғаннан соң әскерге бармаға шалысыңыз, деді Заур Керейтов. Әлбетте білім де керек, ама яс адам 11 класты құтылып әскерге де барған болса, оны полиция құлыққа алмаға болады.
Кадрлар бойынша башыдың орынбасары бас лейтенант Руслан Шыбзухов мынадай амалламады бірінші кере озғарып тұр. Қайдай борыш салғасыз, бұл күнді озғарудан алдын деген сұрауға Руслан Шыбзухов бұлай яваплайды. Наша сегодняшняя главная цель была в том, чтобы... Ең басты біздің борышымыз полициядың құлықшысының сыйын өстірме. Бүгінгі келген яс адамдарға біздің ісіміздің ішкі сырларын біраз көрсетпе, ем сосында ясларды біздің құлыққа тартпа болады. Бізге бұл яслар бек ярадылар. Олар тек қарап қалмай, сұраулар да берділер. Түрлі затларға есеттілер. Колледжде олардың тәрбиелануына икон ес берілетін ан көрінеді. Ем агротехнологиялық колледждің басшылығына өз разылығымызды білдіреміз. Агротехнологиялық колледжінің оқушысы Мұрат Межев мынадай амаламада бірінші кере қатынасып тұрады. Ем оға бәрі затты бек яраған. Бұл бізге көрсеткен қайтты оқытырлар, сотрудники полиции. Не барат расследование, не қайтты идет поиск преступников. Ашы барам бұқытпе, маға бұл ярады. Иолғыстың соңында яс адамдар түрлі викториналарға яуап берділер. Бұл сұраулар оларға қызықлы болғаны көрінеді анеді. Ем кім біледі, білгі сосы иолғыстан соң яслардың бірнешуі полиция құлығып бегелер. Сөлі болса, байланыс үзілмейді. Ут айының соңына дейін болайық аскершілік патриотлық айлықтың ішінде студентлер мен полиция құлықшылары ары бірнеші сынаслар озғарлайықлар. Фарида Сидахметова, Расул Бердиев, соң хабарлар. Соңғы заманларда ноғайлар топласып яшайтан юртларда халқымыздың шайыры Гамзат Аджигелдиевтің естелігіне бағысланған Баленше яратушылық ескерулі кешіліклер ұйымдастырылды. Қара ноғайдан Эмиротий Валиевтің Эмрабият Коковадың сюжетін қараймыз. Дагестан Республикадың Қарағыс ауылында балалар Гамзат Аджигелдиевтің яратушылығымен танысадылар деген интернет проекттің съемкаларын бітірділер. Амалламада Қарағыс ауылының Кедірниязов атлы орта мектебінің оқушылары ортақшылық еттілер. Құлық 15 үзіктен түзілінген. Оның барысында оқушылар Гамзат Аджигелдиевтің повестілерінен, әм балладаларынан үзіктер оқыдылар. Шайырдың яратушылығы бойынша өз төргеу құлықларын естірділер. Әлігі күнде Ясяуқа көбісінші интернетті құланатан себеплі видеосъемкаларда интернет кепке келісілі етілдіп ясалғанлар. Үйгінлаушылардың белгілуінші, бұ амалламаға деп Гамзат Аджигелдиевтің яратушылығы босына сайланмаған. Неге десе, оның асарларында ноғай тілінің байлығы емшеберлігі ашықтан ашық сезіледі. Язушылар Иса Капаев әм Мұрат Авезов айтқанша, егер бала өз туған тілін білмеген тілса, оның қолына Гамзат Аджигелдиевтің кітабын сылатпа керек. Алтынай Тортаева, Гамзат Аджигелдиев, Қойшы. Ама қыста, язда болса яйда да, нәзік сазлы зұрнай, ойнай, тоқтамай, құм басында қойшы тұра маяктай, болармын ма оны көріп мақтанмай. Амалламады ұйғынлаушылар журналист Эмиротий Валиев, туған тіл әм адабиат оқытушы Тұлпар Шайырлық Күптің етекшісі Сәлемет Майлыбаева, мектептің кітапхана құлықшысы Нұрсият Зарманбетова. Проекттің асыл мұрады Ясяуқады ноғай халықтың шайырлық асабасына әм тіліне ес еттіру. Өкінішке елден елға яс несілі арасында ана тілге қызығу жоғалады. Ама ұйғынлаушылардың айтуынша мұндай интернет проектілер ноғай тілін сақлауға емянландыруға, мәселелерін ашықлауға себебін тидірер. Бұл проект арқалы ұйғынлаушылар ямағатшылық қозғалысыларға мектеплерге яс яуқаман байланыс тұтып, сілемеге керек ақында білдіргелері келділер. Яс арқады да түрлі амалламаларда қатынасуға тартып, интернетке, тура эфирлерге, түрлі социал сетілерге шығып, тілмен байланыслы әлді игі яқа түрлендірмеге керек ақында ойларын айттылар. Бұл проекті етуімізді біз босына туыл. Недесі ұзғы заманларда тіл мәселесі бек өткір туады. Сол мәселеді шешу үшін біз оқытушылар алдымызға үйкен мұратлар салып, ісілейміз.
интернет тармағына шығарып көрметпес еміз. Басқа мектеплерді, басқа ауылларды сөйтіп сілесін деп. Не десе, мысалы, дүнияда саулай дүнияға яйылған, түйді шашыраған ноғайымыз бір-бірісімен ноғай тілде, туған тілде сөйлеме боладылар. Тек міне яңларда турнир болды футбол бойынша. Сонда Европа ноғайлары білмейділер орысша, а Россия ноғайлары білмейділер англиша. Ама олар ноғайлар біледілер ноғай туған тілін. Сонышында оларға жеңіл болды. Бір-бірісімен сөйлемеге, бір-бірісін аңламаға. Мен ойлайым, сосы тіл білуіміз біздің бек керек зат. Не десе, тіл жоқ болса, халықта жоқ. Рабет Кукова, Эмир Утивалиев, соң хабарлар, Дагестан Республикасынан. Еркин халқ ауылының орталығында еркін күрес бойынша Ноғайстан спорт мектебі озған елда икон етімсілерге етіскен. Қараңыз алдыда беруде. Елдар Каракаев и Билял Матакаев яс тренерлер балаларды еркін күреске үйрет отағанлары неше бір ел болады. Соның ішінде бұл тәрбие алушылар жоғары етімсілерге етсе тағаны мүлеттің өктемі болады. Озған елда еңгілерге бай болды. Ең күшті соревнованияларды, ең мазалы соревнованияларды біз райондан бастап, осында республика көштік, республикады еңгіп, СКФО көштік, СКФО-ды еңгіп, Россия халықтарында күресіп, Европа халықтарының арасында күрес болақ ерлерге сонда бармаға тиісті болдық. Ама десе, ең қиын елді кетіп, біз уже аз заман қаған заматында тек бір 3-4 тима қаған заматында баламыз тетіктен еғіліп қолын сындырып, сонда Европа қаласына бара алмай қалдық. Со, анайылда тотырман мұратларымызда, Аллах айтса, анайылға тотырман мұрат етеміз. Көзвінде көрінеді, өсетаны тек күнден күнге көрінеді, орын өсетаны. Ең бірінші орынға біз ордың күрескенде самаймыз, біз ордың біраз заровесіне қараймыз, ордың адет икон кішке білгеніне қарап, орды со орынды бірінші икон кішкеде біліп, со бірінші орынға салып, онсын уже результатқа қолға жеттік. Сөйле бізде Дагестан қаласы, Осетия қаласы, Сауай мына мир бойында игі самы ең күшті күрішшілер сонда деп саналады. Аман десе біздегі ару балаларымыз ондағы балаларға да бішімен уступат етпейді. Неге десе бізді алсамыз, оған янымызды беріп, сауай күшімізді беріп алсамыз. Ертентен школдан алдын біз зарядкадан бастаймыз. Екеше қараңғы 8-9 саат кеші балаларман заманымызды ереміз. Сосы еркін күрес бойынша көптің құлығы етімісілер ем мұратлар ақында кеш яқшы осын республика деген берумізде толысынша қарама боласыз. Алимат Матакаева, Али Бостанов, соң хабарлар. Бал қараушылар, білдіру бөлігі осы өз құлығын бітірді. Ноғай бөлігі өз берулерін 18 саат 33 дақиқада бардыр аяқ. Мен болсам сізден келей күмә деймін, амалласамын. Яқшылық қалыңыз.